Ақмола облысында дуалды оқыту жүйесі қарқынды дамып келеді. Осы бағдарлама аясында жазғы демалысқа шыққан колледж студенттері бірден еңбек майданына араласып кетті. Олар тамақтандыру, құрылыс және темір өңдеу салаларында тәжірибелерін шыңдайды, әрі табыс тауып жүр. Балалар сауықтыру орталығында құрылыс техникалық колледжінің 20 студент тәжірибеден өтіп жүр. Мұндағы 300 баланы 5 мезгіл тамақтандыру олардың мойнына жүктелген. Василий Щербактың мамандығы аспазшы, колледждің екінші курс студенті. Ол аға аспаздардың ақыл кеңесінің арқасында тамақтың неше түрін жасауға машыққандығын айтады. Полдня работаем, остальные полдня мы отдыхаем. Жарты күн жұмыс істейміз, қалған жарты күн демаламыз. Сондай-ақ жалақы төлейді. Кәдімгі аспаздар сияқты айлық алып отырамыз. Осында тұрамыз. Менің мамандығым бойынша жұмыс табу оңай. Біз оқу мен жұмысты қатар алып жүреміз. Кез келген дәмхана, мейрамханаларға барып, тәжірибеден өтеміз де, сол жерде жұмысқа орналасып кетеміз. Жалпы жыл сайын бұл колледждің 100-ге тарта студенттері жаз мезгілінде жұмысқа тартылады. Білім ордасы, өндіріс орындары, шаруа қожалықтарымен өзара келісім шарт отырған, солардың сұраныстары бойынша мамандарды оқытады. Мы внедряем эту дуальную систему обучения. Дуалды оқыту деген қазір өте танымал және мол сұранысқа ие болып келе жатыр. Жұмыс берушілер біздің студенттерімізді тәжірибеден өткізген соң бірден жұмысқа алуға келісіп жатыр. Тіпті жібергілері келмейді. Жалпы облыс бойынша дуалды оқыту бағдарламасына 43 орта білім мекемесі көшкелі отыр. Білім басқармасы 72 мамандық бойынша ірілі ұсақты кәсіпорындармен келісім шартта жасап қойыпты. Яғни облыста дуалды оқыту дұрыс жолға қойылып, даму үстінде. Жасланат қалып келген ішін керенкі азат айтып, Ақмола облысы.